Бүгін Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына орай халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Қатысушылар қолынан мақалалар жинағы табысталды. Онда профессорлар мен оқытушылар құрамының және студенттердің қоғамдық институт жайлы 200-ге тарта еңбек енгізілген. Салтанатты шараға Ресей Федерациясынан келген меймандар да қатысты. Маңызды шараға Қазақстанның жоғарғы оқу орындарының профессорлары мен оқытушылары, студенттер мен магистранттары жиылған. Барлығы да қалың бұқараға жазған еңбектерін таныстыруға асығуда. Алматы қаласының Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры Дәуренбек Құсайынов, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ассамблея негізін қалаушы тақырыбын қарастырған. Бүгінгі жиында да ол осы тақырыпты әрі қарай өрбітпек. Бес реформаның ішінде төртінші бағыты ол болашағы бір ұлт деген бағыт. Осы болашағы бір ұлтта Қазақстан Республикасын мемлекеттігін одан ары қарай дамытуда Қазақстан Республикасында өмір сүріп жатқан Қазақстан халқының бірігуі, біртұтастығы, нығаю бағытында қандай-қандай іс-шаралар жасау керек екендігі туралы көптеген ойлар айтты. Ең негізгі идея бұл жерде Қазақстан Республикасының бірегейлігі. Бүгінгі кездесу этникаралық толеранттылық пен қоғамдық келісімнің қазақстандық үлгісін паш етуге, Қазақстан халқы ассамблеясының құрылу тарихымен және қазіргі таңдағы міндеттерімен, қызметімен, оның конституциялық мәртебесімен кеңірек таныстырады, дейді облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының меңгерушісі Наиль Салимов. Сегодня у нас в области важное событие. Конференцияға Қазақстанмен қатар Ресей елінен келген делегация бар. Аталмыш шара аясында ғылыми жинақ шығарылды. Онда 200-ден аса мақала жарық көрді. Олардың ішінде этносаралық келісімдегі бірінші президенттің рөлі айқын көрсетілген. Ғылыми конференцияға келген әр мейман өзінің баяндамасын жасап, қатысушыларды жазған мақалалармен таныстырды. Айгер Миржанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.